Венесуэла оппозициясының лидері Хуан Гуайдо Венесуэланың парламент сайлауының нәтижесін мойындамайтын мәлімдеді. Ресми мәліметтерге сүйенсек, Николас Мадуроның шақтастары саяси додада 69%-ға ие болған. Бірнеше минут бұрын Еуропа Магнитскийдің алаяқтық жүйесін бекітті. Аталмыш жүйеде адам құқықтарымызды оларға қысым көрсетіп, және жемқорлыққа жол береді. Менің ойымша, аталмыш жүйенің баршасы Венесуэлада болып жатыр. Каракас көшелеріндегі көптеген тұрғындар да сайлаудың нәтижесіне көңілі толмайтындықтарын айтады. Жағдай өзгереді деп үміттенемін. Біздер барлығымыз бір жүйеден шаршадық. Үнемі осы. Егер менің ойымды сұрақсаңыздар, барлық венесуэлықтар биліктің жасап жатқанына көңілдері толмайды деп жауап беретін едім. Өткен жексенбіде сайлауға келген дауыс берушілердің саны небәрі 31%-ды көрсеткен. Бұл 2015 жылы өткен сайлауға қарағанда 2 есе аз. Оппозиция сайлауға байкот жариялап, билік өзінің позициясын осылайша бекітіп жатыр дейді. Елде экономикалық тоқырау мен ақш салған санкция және адамдар жаппай елден үдіре көшкен кезде Мадуро ұлттық ассамблеяны басқаратын билікті өзіне қайтарып алды. Венесуэла халқына қарсы шығып, үкіметке агрессия көрсеткен санкциялардан бас тарту қажет. Биыл Венесуэланың соты бірнеше оппозициялық партиялар Мадуромен байланысы бар деген күдікке ілінген адамдардың қолына өтті деп үкім кесті. Оппозицияның сайлауға қатыспауының бірден бір себебі осы. Құрама Штаттар Еуроодақ пен Латын Америкасының 10 шақты елі сайлаудың нәтижесі жалған деп есептейтіндігін ескертті. Еуроодақтың сыртқы істер министрі бұл сайлаудың халықаралық стандарттардың сақталмағандығын мойындады. Олар адамдарды сайлауға келтіре алмады. Сайлау да инклюзивті әрі адал өткен жоқ. Сол себепті Еуроодақ оның нәтижесін мойындай алмайды. 2015 жылы Венесуэланың оппозициясы парламентте көп орындыққа ие болды. Алайда содан бері елдің жоғарғы соты ешбір заңнаманы қабылдамады. Ал 2017 жылы Мадуро парламентке параллель орган ұлттық конституциялық ассамблея атты жаңа ұйым құрды. Италия жайсыз ауа райын бастан кешті. Елдің солтүстігінде толассыз жауын жауып, желдің екпіні күшейіп, оның арты қарға ұласты. Италияның Модена қаласында өрт сөндірушілер шұғыл түрде азаматтарды қауіпсіз жерге көшіруде. Бұл жерде бірнеше күннен бері су тасқыны жалғасып жатыр. Демалыс күндері кенеттен Панара өзені арнасынан шықты. Ташфолдар мен Моденаның қасында орналасқан елді мекендер судың астында қалған. Су тасқынынан келген зардапты полиция мен өрт сөндіру қызметтері тікұшақпен түсіріп жүр. Италияның солтүстік шығысында орналасқан Венетто өңірінде жергілікті канал арнасынан шығыпты. Өрт сөндірушілер резеңкелі қайықтар мен 20 тұрғынды құтқарды. Римде Тибр өзенінің суы көтерілген. Тиберин аралы мен жағалау маңындағы велосипед жолақтарын су басқан полиция қызметкерлері көне қаланың орталығына бармауға кеңес береді. Боран Адриат жағалауында орналасқан Хорватияны да біраз әбігерге салды. Германияның оңтүстігінде орналасқан Бавария 9-шы желтоқсаннан бастап 9-шы қаңтарға дейін күшейтілген карантин талаптарын енгізді. Бұл өңірде ковидтан қайтыс болған марқұмдардың саны елдің өзге өңірлерімен салыстырғанда көп. Осы жердің үкімет басшысы өңірде төтенше жағдай жариялайтынын хабарлады. Бізде денсаулық сақтау жүйесі толыққанды жұмыстанып жатыр. Бізде вирустан қайтыс болған науқастардың саны артып келеді. Баварияда әрбір 20 минут сайын коронавирустан науқас қайтыс болады. Жаңа ережелерге сәйкес Баварияның тұрғындары аса қажеттілік болмаған жағдайда үйден шықпаулары керек, яғни жұмысқа немесе мектепке бару, дүкенге немесе дәрігерге қаралу мен Рождестволық сыйлық алу үшін үйден шыға алады. Ал Чехия шекарасының қасында орналасқан Реген қаласы пандемияның орталығына айналған. Аталмыш шаһарда күніне жаңадан 500 науқас анықталып жатыр. Жастар ережені ұстанбайды деп ойлаймын. Біздер ережені мүлтіксіз орындаймыз. Сәрсенбіден бастап үйден шықпайтын болғасын дүкенге баруға шешім қабылдадым. Бір жұмаға тамақ алып қою керек.
Біріншіден шекараны жабу керек, мен ешкімді айыптағым келмейді, бірақ чехтердің ережесі басқа. Олар қателік жасап жатыр деп айтуда қиын. Бірақ оларға ереже керек емес секілді. Мен ол елде 4 апта бұрын болдым. Олар мүлдем маска тақпайды. Желтоқсанның 23 мен 26 аралығында кейбір карантин талаптарын бәсеңдету көзделіп отыр. Сол кезеңде 10 адамға дейін жиналуға болады. Қалған уақытта 5 адамнан артық жиналуға тыйым салынған. Жоғарғы мектептің оқушыларын 2 топқа бөліп, олар кезек-кезек сабаққа келеді. 200 немесе 100 мың вирусты жұқтырған науқасы бар өңірлерде мектепті түгел жауып, балаларды онлайн оқуға жібермекші. Осы өңірде кешкі 9-дан таңғы 5-ке дейін коменданттық сағатта орнатылып жатыр. Жалпы Германияда 10-шы қаңтарға дейін ішінара карантин шаралары енгізілді. Яғни барлар мен мейрамханалар әзірге жабық және адамдардың жиналуына шектеу қойылған. Германияның Мехендорф қаласында дәстүрлі аязата жарысы өтеді. Рас, карантин шараларына байланысты ауқымы шектеулі. Әдетте іс-шараға мыңнан астам адам қатысады. Бұл жолы бірнеше жүз. Бұл ретте қатысушылар әлеуметтік қашықтықты ескере отырып жүгіреді. Коронавирустық пандемияға байланысты біздің жыл сайынғы жүгіру әдеттегі форматта өтуі мүмкін емес. Әдетте 1000-1200 қатысушы тар көшелерде жүгіреді. Және бұл жолы біз көп адамды жинағымыз келмеді. Біздің ешқайсымыз бұл үшін жауапкершілікті өз мойнымызға алғысы келмейді. Тәуекел тым жоғары. Қатысушылар сонымен қатар маскалармен, әртүрлі графиктермен және жалпы бастапқы сызықсыз жүгіреді. Бұған дейін Мехендорф Европадағы ең көп санталар жүгірісін өткізген еді. Оның қатысушылары адамдарды жаздағаны емес, қыста да спортпен шұғылдануға шабыттандырғысы келді. Бұл жолы санталар әлдеқайда аз болса да, олар мерекелік көңіл күй мен спортқа деген сүйіспеншілікті жеткізді. Біз басынан бастап көптеген жылдар бойы жүгірдік. Биылғы жылы жүгіру қалыпты режимде өтуі мүмкін емес, бірақ біз әдетте әдемі іс шарайымда сұратын жүгіру клубының мүшелеріне қолдау көрсеткіміз келді. Аяз ата жарыстары дәстүрлі түрде әлемнің басқа қалаларында өтеді. Жылы коронавирустық пандемияға байланысты көптеген жаңа жылдық және рождестволық іс-шаралар тоқтатылды. Дегенмен мерекелік жарықтандыру мен безендіру көңіл күйді көтереді. Бұл Нью-Йорктың Рокфеллер орталығындағы басты шыршасы. Коронавирус шектеулеріне байланысты 23 метрлік ағаш көрермендерсіз жағылды. Вашингтондағы Капитолиядағы шырша сәл төмендеу. Оны Колорадодан қолмен жасалған ойыншықтармен безендірді. Бұл жерде шырша 1964 жылдан бері қойылып келеді. Бұл Ватикандағы алаң 30 метр. Метрлік ағаштың салмағы 7 тонна. Ол Словениядан әкелінді және Әулие Петр собор жанындағы кранмен орнатылды. Германияда дәстүрлі рождестволық жәрмеңкелер коронавирустың құрбаны болды. Көпшілігі Франкфурт, Дрезден, Дортмунд және Берлиндегі іс-шаралардан бас тартты. Бірақ кейбіреулері әлі де ұйымдастыра алды. Өнертапқыш кәсіпкерлер тек автокөлікпен қолжетімді жәрмеңкелер ойлап тапты. Йордан өзенінің батыс жағалауында Бетлехемде бас шырша орнатылды. Бұл Иса дүниеге келген киелі қала. Швецияның астанасы Стокгольм Бөлімді дәстүрлі жәрменке де тоқтатылды. Терезелердегі әйгілі әшекейлер жолаушыларды әлдеқайда астартады. Хорватияның астанасы Загребтің көшелері мен саябақтары шамдар мен әшекейлермен безендірілген, бірақ адамдар әдеттегіден әлдеқайда аз. Бұл әшекейлермен вертіп, Косоводағы шалғайдағы ауыл тұрғындарына үміт сыйлады. Негізінен мұсылмандар тұратын елде албан және серб этникалық топтары да христиан дінін ұстанады. Адамдар жарықтандыру коронавирустық апат жақын арада аяқталады деп сендіреді дейді. Үндістанның солтүстігіндегі Мират қаласынан келген 25 жастағы зергер Гиннестің рекордын жаңартты. Харшид Вансал 12.638 гауһармен сақина жасады. Өнім өркендеу сақинасы деп аталды. Салмағы 165.5 грамм. Идея маған 2,5 жыл бұрын зергерлік өнер курсында оқып жүрген кезімде келді. 10,000-нан астам гауһар болатын сақина жасауды армандадым. Ол идеяны дамыта бастадым. Біртіндеп бірнеше эскиздер жасадым. Бүкіл отбасы мені қолдады.
Сақина жарталық алақанның өлшемінде календула гүлі түрінде жасалған. Үнді мәдениетінде бұл әл-ауқат пен сәттіліктің символы. Сақинада 38,8 карат бар. Әрбір гауһар түс пен тазалыққа тәуелсіз бағалаудан өтті. Харшит үшін зергерлік бұйымдар жасау бұл отбасылық бизнес. Ол өз дүкенін басқарады. Халықтың сұранысына қарамастан сақина әлі сатылмайды. Бұл жұмыс менің өмірімнің 3 жылын алды. Мұны ақшамен қалай өлшуге болады? Мен үшін ол тым бағалы. Бір қызығы алдыңғы рекорд Үндістанда да орнатылған болатын. Рекорд иесі 7,801 карат гауһар сақина болып саналды. Оны елдің оңтүстігіндегі Хайдарабад қаласынан келген зергер орындаған еді. Лондондық Хансман ательесінің бас пішушісі қашықтықтан өлшеуді жүргізеді. Оның шеберханасы әйгілі Севил Роу көшесінде орналасқан. Ал клиент сол жерден мыңдаған шақырым жерде оңтүстік Кореяның астанасында тұр. Пандемияға байланысты халықаралық саяхат шектеулі болғандықтан 1849 жылы құрылған ателье заманауи технологияларға жүгінеді. Фитингтерде телепрессант деп аталатын робот көмектеседі. Біз кездестірген ең үлкен қиындық бұл біздің клиент. Клиенттерімізді 100-500 көре алмайтынымызда. Әдетте біз жылына 4-5 рет жабық шоулар мен қалаларды аралаймыз. Олар сатып алушылармен кездеседі. Биыл бұл мүмкін емес, сондықтан біз оны жүзеге асырудың жолдарын іздейміз. Роботқа тіпті есім де берілді. Бұл Хамик Мырза. Оны калифорниялық Omnilabs компания шығарды. Экран клиенттермен сөйлесуге және қашықтықтан өлшеулер жүргізуге мүмкіндік беретін жоғары ажыратымдылықтағы камерамен жабдықталған. Сурет сапасы өте маңызды, оның еркін жүруі де маңызды. Біз бөлменің кез келген бөлігіне бара аламыз. Суретті үлкейтуге немесе кішірейтуге де болады. Оның көмегімен суретке түсіруге болатыны да көмектеседі. Біз көргендердің бәрін есте сақтаудың орнына фотодан көруге болады. Алайда тіпті жоғары технологияларда коронавирустың құлдырауынан құтқара алмайды. Ателье биылғы жылы сатылым 2019 жылмен салыстырғанда 65%-ға төмен дейді. Жабық есіктерге байланысты ең үлкен шығынға ұшырадық. Әзірге қашықтықтан өлшеу қызметі тек Сеулде қолжетімді. Алайда ателье осындай роботтарды Шанхай, Бейжин, Гонконг және Сингапур қалаларында орнатпақ. Әлемдегі ең үлкен шырша Италияның қақ ортасындағы Умбрия аймағындағы Губио қаласында жағылды. Қысқы мерекелердің басты символы Инджино тауының оңтүстік беткейінде жарық қондырғысы түрінде пайда болды. Ағаш биіктігі 750 метр және ені жарты шақырымға жуық. Ол шамамен 3 футбол алаңында орналасқан. 300-ге жуық неон шамдары ағаштың контурын сызады. Ішінде 400-ден астам түрлі түсті шамдар бар. Сіз таудың басында көрген жұлдыз өткен жылға дейін неон түтіктермен жарықтандырылды. Бірақ биыл біз 142 метр ақ және көк жарық диодты жолақтарды қолдандық. Шырша Мәриямның бойына бала біткен күні қарсаңында жанып тұрады. Әдетте бұл күндері жүздеген туристер ежелгі қаланы көруге көптеп келеді. Үлкен шыршаны қаланың кез келген жерінен көруге болады. Биылғы жылы жағу рәсімін онлайн өткізді. Біз үшін Губбе тұрғындары үшін бұл ағаш жыл сайын 7-ші желтоқсанда пайда болатын дос немесе үлкен ағасы сияқты. Біз тауда 42 пен 90 айларында жұмыс істейміз. Ағаштың контурын құрайтын кабель үнемі тауда болады. Мерекеден 3 ай бұрын еріктілер тобы оны тексеріп шамдарды бұрай бастады. Қыркүйектен қарашаға дейін біз Инджино баурайына тау етіктерімен, шамдармен және кабельдермен көтерілеміз. Біз жоғарыдан бастаймыз және ағаштың түбіне қарай жүреміз. Ал 2,5 айдан кейін жұмыс аяқталады. Мұндай шырша 40 жыл қатарынан жанып тұрды. Ерекше дәстүр 1981 жылы пайда болды. 1991 жылы бұл шырша Гиннестің рекордтар кітабына әлемдегі ең үлкен ағаш ретінде енгізілген еді.